Bismillah. Assalamu alaikum. Армысыздар ағайын. Алдарыңызда дәрігер Жұмадар Жарқынбекұлы. Батыс елдерінде жаңа типте Қытай вирусы таралып өте ауыр жағдайда болып жатыр. Бұл жақтағы жұғымдалғандардың саны Қытайға көрші Гонконг пен Тайвань елдерінен асып кетті осы кезде. Осы қатаң ауыр жағдайға байланысты пікірлер айтылып жатыр. Батыс елдерінде маска тағу әдеті оншалықты жалғаспаған, маска тақпағандықтан осы ауру ол жақта қатты тарап кетті деп сондай сын пікірлер айтылып жатыр. Одан кейін батыс елдерінде де сол әдетте ауырмаған адамдарға маска тағу ондай ұсыныс қойылмаған, талап етілмеген. Олар сол дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының сол бір негізге алған WHO ауырмаған адамдар маска тақпаса да болады деген сондай пікірлерді, ұсыныстарды алға қойған. Соның негізінде олар да сол ұсынысты қабылдап, сол жайында жұмысты солай атқарған. Жалпысы осыған байланысты маска тағу туралы бүгін осы туралы тоқтала кетемін. Нақтылы маска тағу қажет пе, қажет емес пе? Ол қаншалықты осы бактериядан, осы вирустан қаншалықты сақтай алады? Иншалла бүгін сол туралы тоқтала кетпекпіз. Енді масканы айтпас бұрын осы аурудың, осы індеттің жұғымдалу жолын айтатын болсақ, Қытай вирусы, коронавирус, жаңа типтегі коронавирус, жөтелумен түшкіруде пайда болған көпіршік арқылы ауыз бен мұрын, тыныс алу жолдары арқылы жұғады. Одан кейін көздегі кілегей қабықтарына жанасу арқылы жұғады. Бұл біріншісі. Тағы бір екінші әдісі төте жанасу арқылы. Сол вирус тұрған орындарды мен жанасу арқылы, сол ауру адаммен төте жанасу арқылы жұғады. Бұл екінші әдісі. Соның ішіндегі бұл масканың атқаратын роль сол бірінші түрдегі жанасуды, яғни ауадағы сол көпіршіктің жұғымдалуынан сақтау арқылы іске аспақ. Енді бұл масканы айтқанда біз көбінесе хирургиялық масканы көп істетеміз. Осы клиникада көп қолданысқа ие болатын. Бұл қаншалықты қорғайды дегенде қазір зерттеу нәтижелері вирустың өзінің диаметрі бар, осы вирустың 0,78 микрометр деген. Енді бұл өте бір кішкене, көзбен көруге болмайтын сондай дәрежедегі өлшем. Ал жаңағы көпіршік түшкіруден және жөтелден пайда болған көпіршіктің диаметрі көбінесе 1-2 мың микрометрге дейін болады, көбінесе 4-8 микрометр. Ал енді 1 миллиметр 1000 микрометр болады. Адамның шашымен салыстыратын болсақ, бізге түсінікті болу үшін 7 тал көпіршікті қатар қойған кезде бір тал адамның шашындай ғана сол жуандықта ғана болады. Бұлайша айтқанда бұл көпіршіктің кірмейтін тесігі жоқ деген сөз. Ал енді зерттеу нәтижелерін айтатын болсақ, бұл әдеттегі осы өзіміз көріп отырған осы маска, қарапайым хирургиялық маска деп аталады бұл. Қарапайым маска. Осы маска 3 микрометрдегі көпіршікті тосатын қабілетке ие. Енді бұл масканың ең сыртқы қабаты, бұл негізі 3 қабаттан құралады бұл маска. Ең сыртқы қабаты әртүрлі сұйықтықтарды қорғау ролын атқарады. Ортаңғы қабаты микроорганизмдерді тосу, жаңағы вирус, бактерияларды тосу. Үшінші қабаты, ең ішкі қабаты адамнан тыныс алудан пайда болған көміртек қос тотығы, содан кейін әртүрлі сұйықтықтарды сіңіру ролына ие. Енді бұны таққанда сол иық қасындағы жібінен ұстап отырып, мұрынға жанастырып, бетке толықтай жанастырып, бет пен мұрынды толық жауып тұру керек. Қасында саңылау қалмау керек. Сонда ғана жаңағы айтқан 3 микрометрлік көпіршіктерді тосу мақсатына жете алады. Ал енді бұдан басқа тағы да бір қолданысқа ие N95 деген маска бар. Ол көбінесе медициналық қызметкерлер істетеді оны. Енді осы туралы ақш-тың медициналық қоғамы тексеру жасаған, екеуінің қайсы
каттыраак тосот деген жаңағы микроорганизмдерди. Жалпысы N95 типтеги маска 95%-га дейін сүзүп кала алат экен жаңагындай көпүрчүктөрдү. Ал эми экөөнүн жалпылык сүзүп калуу кабилети немесе сол оорудан сактап калуу кабилетине бир токтола кеткенде, жай карапайым маска 7,2%-га дейин індеттен сактануудун алдын алады. Ал N95 типтеги маска 8,2%-га дейин сол індеттин алдын алатыны аныкталган статистика боюнча. Булайча айтканда, бул экөөндө ондай үлкөн бир парк жок, үлкөн бир айырмачылык жок. Жай адамдарга, карапайым адамдарга осы карапайым масканын өзү жеткиликтүү дегенди билдирет. Ал энди сол биринчи шептеги медицинанын эң алдыңкы шегинде жүргөн, сол індеттин эң алдыңкы линиясында жүргөн медициналык кызметкерлерге, дарыгерлерге, медбикелерге N95-ти колдонуу эң лайыктуу адамдар солар. Жай халыктарга жай осы хирургиялык карапайым маска жеткиликтүү болуп табылат. Енді бұл АКШтың CDC-дің тағы кеңесіне негізделгенде, яғни АКШтың ауруды алдын алуу мен контролдоо тизгиндөө мекемесинин мамандарынын пикирине негизделгенде, бұл маска эгерде тесилип калатын болсо, бир жер бүлүнсө, одан кийин катыл калданып кетсе, ондай жагдайда ауыстыруу керек. Адетте осы соңғы кездегі солардың кеңесіне негізделгенде бір масканы немесе бір аптада 3-5 маскаға дейін ауыстырып істетуге болады. Алған кезде бұны сыртынан ұстау. Сыртынан ұстау өте қауіпті болады ол кезде. Өйткені сыртында көпіршіктер келіп қонады. Сіз қолмен ұстаған жағдайда көпіршікті қолыңызға жұқтыруы мүмкін. Одан ары қарай сол қолыңыздан өзіңіз денеңізге жанасу арқылы, аузыңызға, мұрныңызға немесе көзіңізге жанасу арқылы микроб немесе жаңағы вирус денеңізге өтіп кетуі мүмкін. Сондықтан осы ұстайтын жіп түтікшелерінен ұстап отырып лақтырып. Ең көп өндіретін ел Қытай болып табылады. Дүниенің 50% маскасын сол Қытай өндіреді, әлем халықтарына керекті. Соңғы кездері Қытай масканы өздері не пайдаланудан сырттан, мысалға Қытайда Ухан қаласын жауып тастағаннан кейін шетелдерден маска сатып алған. 56 миллион дана масканы шетелге шығармақ түгіл Қытай өз сырттан сатып алған былайша айтқанда. Сондықтан бәлкім маска жетіспеушілік жағдай туындағаннан кейін батыс елдері, ақш, Еуропа елдері сол халқына жай адамдар ауырмаған жағдайда масканың қажеттілігі жоқ деп сондай бір әдісті қолданған болуы мүмкін. Сондықтан біздің бұл жерде өте қажетті информация, елімізге де бәлкім маска жетіспеушілік қаупі бар болуы мүмкін. ақштың, Еуропаның өздері жетіспеушілік жағдай туындап жатқанда бізде өндіріс әлдеқайда артта қалған ел шыны керек. Сондықтан денсаулық сақтау министрі осы маска өндірісін қолға алып, нақтылы тапсырма беріп, маска өндірісін нақтылы іске асыру керек. Егерде осы індеттің таралуын нақтылы ойдағай тізгіндеуді білетін болсақ, бізге маска өте керек зат болып табылады бірінші шепте. Бүгінгі айтатынымыз осы. Егерде видеомыз ұнаған болса, көпшілікпен бөлсеңіз, білімді бөлсеңіз көбейеді. Әрі барлығымызға осының бір пайдасы тисін деп ойлаймыз иншалла. Алла елімізді осы індеттен өз аман есен алып шықсын тағы да. Ағайын, ауырмаңыз, келесі эфирде кездескенше күн жақсы болған.